Президентімізді алатын болсақ, әрбір адам, мысалы, президент бола алмайды. Әрбір адам жаңа Коко Шанель сияқты киім тіге алмайды, оның қабілеті жоқ оған. Және де әрбір адам жаңағы сіз сияқты директор болмайды. Өйткені оның орнына қабілетсіз адамды қоятын болса, ол жаңағы мектепте не шығады деп ойлаймыз. Және де айта кететін болсақ, қабілет, әрине, талап керек, бірақ ең бірінші сен өзіңнің қабілетіңді біліп алып, содан ары қаратай талаппен жалғастыруымыз керек деп ойлаймыз. Және көп адам оларда осы. Және де қабілет туралы айтатын болсақ, әр адамның қолынан келетін көп нәрсе бар. Осы. Бағанағы Каша Булгакбаев деген жазушы, ол өзінің сөзінде «алтындар деген не» деген кезде, ол денсаулық, уақыт, мүмкіндік, қабілет деген болатын. Яғни қабілетті әр адам өзі пайдалануы керек. Және де мен бағана айта кеткендей, Дина Нұрпейісова, ол қазақтың әйгілі домбырашысы.